Қайырлы күн, сіздермен дәл қазір осы тойға шақыру билетінің, яғни видео шақырудың қалай жасалғанын көрсететін боламын. Ол үшін бірінші Canva приложениесіне кіріп алып, астыға осылай бассаңыздар, пригласительные билеты деген бар. Портретный режим и альбомный режим ориентациясында. И осылай қарасаңыздар, көптеген шаблон түрлері бар. Платный түрлері доллармен белгіленген. Қарасаңыздар, ал ешқандай белгісі жоқ, доллардың суреті жоқтары, олар бесплатный түрлері тегін, яғни үстін басып, сіздер өзгертіп, анимация беріп, сақтай аласыздар. Қарап отырсаңыздар, өте көп шаблон бар. Енді сіздерге қазір дәл осы жақтан біреусін алып, өзгертіп көрсететін боламын. Осы шаблонды алып өзгертеміз. Текстарын үстін бассаңыздар, сразу ящиктің суреті шығады. Соны басып дәлдеп жасаңыздар болады. Өз текстарын сразу жазу үшін, немесе сол жерде сразу өзгерте берсеңіздер болады. Бірақ қазақша шрифті тоже Canva-ға енгізу үшін сіздер платный подпискасын алуларыңыз керексіздер. И каждый осы детальдің үстін басып, астындағы анимацияны басып, сіздер анимация бере аласыздар сразу осы Canva-ның ішінде. Өте көп анимация түрлері бар. Қарасаңыздар, оңнан солға қарай, солдан оңға қарай үлкейтіледі, кішірейтіледі дегендей, жаннан шығады, төбеден шығады деп, осылай каждыйын қарап, өздеріңізге ұнаған анимацияны берсеңіздер болады. Бірақ та тоже барлығы, мысалға, біреусі оңнан шығып, екінші солдан шығып, сөйтіп емес, кәдімгідей гармонично қозғалу керек. Барлық бөлшектеріне осылай жеке-жеке анимация беріп шыққаннан кейін, оны сақтап аласыздар. Жоғары жақтағы стрелканы басқаннан кейін сіздер скачать деген батырма болады, и видео mp4 деген тұрады, сода тұра берсін, и сохранить дейсіздер. Сол кезде автоматически сіздерге галереяға сақталады. Келесі кезекте жас жұбайлардың фотосы керек. Ол үшін фотосток бесплатно деп жазсаңыздар Google-ға, Pixels, өте көп нелер сайттар шығады. Соның ішінде pixels.com өте жақсы сайт. Свадьба деп жазып, осылай постке астыға түсіп қарасаңыздар, өте көп картинкалар бар. Яғни бұның авторлары бесплатно ала беруге болады. Ешқандай авторлық құқық көрсетудің қажеті жоқ. Яғни фотографтар өздері түсіріп, өз суреттерін жүктейді. Жас жұбайлардың фотосы болса, сіздер алмай қойсаңыздар болады, немесе фон ретінде бір әдемі бір картинка ретінде қойып қойсаңыздар да артық емес. Дәл қазір мына жерде мен бір қазақтарға ұқсаған жас жұбайларды іздеп жатырмын. Ұнаған фотоңыздың үстін басып, скачать бесплатно деген кнопканы бассаңыздар, ол фото автоматически галереяңызда сақталады. Енді келесі кезекте маған бір PNG файлдарды көшіру керек. Ол үшін тоже Google-ға PNG деп жазсаңыздар, өте көп сайттар шығады. Соның ішінде бір качественный, өте жақсы PNG-ларды салатын осы PNG3 деген сайт. Google аккаунттарыңызбен кіре бересіздер, и поискке керекті іздеп жатқан затыңызды жазасыз. Мен қазір свадьба деп жазамын. Қарап отырсаңыздар, свадьба деп жазғаннан кейін, яғни билетке пайдаланатын иллюстрациялар бар ғой. Жас жұбайлардың суреттері, wedding деген жазу дегенде, немесе цветочный или бір рамкалар, гүлдер, сақинаның суреті дегенде, осы рамкалардың барлығын осы жақтан любой PNG файлдарды, яғни жүктеуге мүмкіндік беретін сайттардан сіздер алсаңыздар болады. Бірақ PNG3 деген сайттың бір минусы, егерде сіздер жанан тоже подписка жасап, платный түрін алмасаңыздар, бұл жақта тек қана күніне бір ғана картинканы көшіруге мүмкіндік береді. Яғни бір Google аккаунтпен регистрация жасайсыз, содан кейін тек қана бір картинканы көшіре аласыздар. Ұнаған картинканы үстін басқаннан кейін астында автоматически соған ұқсайтын картинкаларды шығарып отырады. Тоже үстін басып, сақтап ала бересіздер. Маған қазір бір рамка ұнады, астында бесплатная загрузка деген бар, немесе осылай соған ұқсайтын файлдарды көресіздер астынан.
Дәл қазір мен бір рамканы көшіріп аламын. Аяқтарда тоже фондар бар, билеттерге, сертификаттарға пайдалансаңыздар болады. Жалпы толық мен сайтпен сіздерді таныстырып жатырмын. Мен бір рамканы қазір көшіріп алайын деп жатырмын. Осы жүрегі бар рамканы. Регистрация сұрайды, продолжить Google деп өз аккаунттарыңызға кірсеңіздер болады. Потом осылай сатып алыңыз деген сияқты ссылканы қояды, оны жауып, осылай бесплатная загрузка деп PNG деген үстін басасыздар. И бесплатная загрузканы қайтадан басқаннан кейін сіздерде ол галереяларыңызда сақталады. Галереяға кіргенде осылай картинканың үстін бассаңыз, артық қара болып, яғни без фон уже сақталады. Келесі CapCut приложениесіне кіреміз, создать файл дегенді басқаннан кейін фотоны қоямыз осылай. И жаңағы водяной знактың үстін басып удалить тастаймыз. Бұл мен жаңа жасаған видеомда келіп қойдым. Мына жақта плюсик деген батырманы басасыздар, жанындағы келесі фотоларды немесе картинкаларды қою үшін ендігі детальдарын қоямыз. Ақ фонды бірінші, ақ любой картинканы қоямыз. Маған ақ фон керек. Тоже оны мен алдын ала жасап алдым. Любой приложениядан артын аққа бояп, студияда дегенде добавить файл деп осы ақ фонда кеп қоямыз. Енді астындағы инструменттердің арасынан біз ақ фонның үстіне добавить наложение деп жаңағы жас жұбайларымыздың фотосын әкеліп қоямыз. Байқасаңыздар, фотоны мен кішкене прозрачнысын азайтып алдым, яғни студия приложениесінде алдыңғы видеоларда бар қалай жасау керектігі. Енді мен сізге қанша минуттық видео керек, яғни тапсырыс беруші 1 минут десе, онда осыны 1 минутқа дейін созып аласыздар артын. Мен қатты ұзақ қылмаймын. Жатқаннан кейін астындағында тоже сол ақ фонмен бірдейлестіріп ұзартасыздар. Бетіне жазылатын текст кішкене оқылу үшін осының бір затемнение береміз. Ол үшін тоже оңға қарата жылжытыңыздар. Мына жақтан затемнение деген тұр. Соны осылай ары-бері ползунокты жылжытып, өздеріңізге қажетті бір текст оқыладау дегенге дейін келтіріп аласыздар. Одан кейін келесі біз уже тексттарды жазамыз. Текст дегеннің үстін басқаннан кейін добавить текст дейсіздер, и осылай жас жұбайлардың аттарын жазамыз қазір. Жазып болғаннан кейін птичканы қоямыз, одан кейін ортаға ыңғайластырып әкеліп, екі жағынан тартып, размерін келтіргеннен кейін шрифтті таңдап аламыз. Қазақ тілді шрифттерді қою тоже алдыңғы видеоларда бар. Осылай әріптердің үстін басып, текст дегенде пипетканың үстін бассаңыздар, осылай рамкалардағы немесе жапырақтардағы көшірдегі бір элементтердің бір түстерін алып қойсаңыздар, өте әдемі көрінеді. Енді үстін басқаннан кейін қарасаңыздар, арасы өте жақын болып тұр, яғни астын ашып көреміз, болмаса ана жақта отстоп дегенді бассаңыздар, строка деген бар. Соны ползунокты ұстап ары-бері жылжытқан кезде осылай аралары ашылады. И өстіп араларын ашып, өздеріңізге әдемі болып тұрғанға әкеліп қоясыздар. Эффектісін таңдап, дәл осы жерден сіздер анимация қойып, ары-қаратай өзгерте бересіздер. Текстін үстін басып, оңға қарай жылжытсаңыздар, анимация деген бар. Сол анимацияның үстін басқаннан кейін сіздерде өте көптеген анимация түрлері шығады. Міне қалай шығуы, қалай кетуі, немесе бір вниманияны зациклить етіп алу үшін деген 3 түрлі анимацияның түрлері бар. Соны әрқайсысын алып, мына астындағы ползунокты, яғни 1 секундта ол анимация шығу керек дегенде қойып, өздеріңізге ұнаған анимацияны әкеліп қоясыздар осылай. Яғни именно только Асқар Айым деген сөзге мен қазір анимация беріп жатырмын. Келесі тексттарымыз жаза бастаймыз. Қазір тойға шақыру немесе тойға шақыру билеті деген сияқты сөздер жазамыз. Ол уже бағанағы таңдап қойған біздің түсімізбен сәйкес келеді. Жанындағы птичканы басасыздар, и бұл
сөзге де өздеріңізге ыңғайластырып қойып, размерін кішірейтіп дегендей, и анимация тоже бересіздер. Келесі жанына өтіп, мен мына жерде добавить текст деген қайтадан басып, керекті жазылатын, яғни шақыру билетіне жазылатын сөзді әкеліп қоямын. Текстімізді жазған тоже оқылу үшін өздеріңізге ұнайтын бір түсті немесе бір ақ қара дегендей стандартный түстерді таңдап, обводкасын қойып, мына жерде текстің жанында обводка деген бар, сыртын кішкене қарайтып тұрады дегендей, курсив қылып, немесе астындағы мынау ползунокты ары бері жылжытып, толщинасын, яғни әріптерін жуандатып, сыртындағы обводкасын сөйтіп келістіріп қойсаңыздар болады. Өздеріңізге таңдап, тоже анимация бересіз дегендей, осы жақтан қарап, мынау шығатын тексттарыңыз кезекпен кезек шығып тұру керек. И сөйтіп барлығын рет-ретімен қоя бересіздер. Жазған тексттарыңыз тоже бір-бірінің үстіне шығып кетпесін, рет-ретімен бірінен кейін бірі шығатындай етіп қоясыздар. Дәл қазір тойымыздың қадірлі қонағы болыңыздар деп жазып жатырмын. Тоже оны ерекше етіп басқа бір шрифтмен немесе басқа бір цветпен дегенде қойсаңыздар болады. Тоже өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай. Просто ақ фон болса артында, онда қара немен әдемі келеді дегендей. Жандағы птичканы басасыздар, тоже стилін таңдап, эффект беріп, анимация беріп жасай бересіздер. Ұзындықтарын бірдей қыласыздар. Жоғары жақтағы тексттің ұзындығы, фонның ұзындығы дегенде осылай барлығы бір-бірімен ретті болып тұру керек. Бірінен соң бірі қарасаңыздар жазулар шығып жатыр. Енді маған қазір мына жерде анимация беріп шығамын барлығына. Одан кейін барып кішкене текстім дұрыс оқылмай тұрған сияқты. И соның барлығын жөндеп, дәл қазір музыкасын қойып реттестіреміз. Анимацияның тоже әртүрлілері бар. Әрқайсының үстін басып-басып, осылай астындағы ползунокты жылжытып, яғни 1-4 секундта шығу керек, асықпай шығу керек, тез шығу керек дегендей осының барлығын келтіріп аласыздар. Және соңғы тойымыздың қадірлі қонағы болыңыздар дегенді мен бір вниманияны аударатындай етіп, кішкене зациклить дегенді бассаңыздар, андай қозғалып тұратын, жанып өшіп тұратын дегендей сондай бір анимация бересіздер. Бұл назарды өзіне аудартатын анимация түрі тез-тез қозғалатындықтан біз барынша астындағы ползунокты медленнаға жылжытып, жайырақ қоямыз. Дәл қазір мына жерде маған бір нәрсе жетіспей тұрған сияқты болды, сондықтан бағанағы скачать етіп алған жүрегімізді PNG файлды, яғни рамканы осы жерге әкеліп қоямын. Астындағы добавить наложение деген басасыздар, сосын жаңа таңдап алған рамкамызды әкеп қоямыз. Жоғары қаратай тартып, размерін кішірейтіп, және оң жағын ұстап, тоже до конца, аяғына дейін, видеоның аяғына дейін, чтобы ана қозғалмай орнынан тұратындай етіп тартамыз. Видеоның аяғына дейін. Сіздерде мүмкін гүл болуы мүмкін, жаңа PNG файлдың арасында сақина дегенде өздеріңіздің фантазияларыңызға қарай қоя бересіздер. Келесі кезекте артындағы фондарға анимация береміз. Астындағы анимация дегенді басқаннан кейін фонның үстін басып алып, бірінші комбо дегенде барсаңыздар, осындай бірнеше анимацияның түрлері бар. Шығуы, кетуі дегенде бар, комбоның жанында тұратын, оларды пайдалансаңыздар болады. Бірақ комбо деген жердегі анимациялар более-менее өте әдемі шығады видеода. Барлық видеоларға тоже пайдалана берсеңіздер, өте әдемі көрінеді. Ұзақтығын 5 секунд немесе 3 секунд, 1 секунд деп өздеріңізге ыңғайлы келтіріп қоя бересіздер. Тоже птичканы басасыздар, дәл қазір қосып көрсек өзгеріп отырады. Одан кейін наложениеміздің үстін басып, бұған да тоже анимация береміз. Комбо дегенне кіріп, осылай бассаңыздар, артындағы фон әдемі болып қозғалып, бір эффект беріп тұрады. Мен мына жерде маятник 2 дегенді таңдап жатырмын. Тоже птичка дегенді басып, немесе маятник 1 дегенге қойып, біз қазір сақтап аламыз.
Осылай каждый детальдың үстін басып отырып, жеке-жеке әрқайсына анимация берсеңіздер де артық емес. Мен мына жерде жүрекке де бір анимация бергім келіп тұр. Тряска деген бар, қарасаңыздар, шығуы бұларда, жоғарыдан шығу, үстіден шығу дегендей. Мен қазір мына жерден біреусін таңдап алып келіп қоямын. Одан кейін астындағы эффект береміз. Эффект видео дегенді бассаңыздар, өте көп эффекттің түрлері шығады. Одан кейін осы объекттің үстін басқан кезде основной видео немесе артындағы фонға, наложенияға деген сияқты эффекттерді қоямыз. Эффекттердің бөлімінде осылай бөлініп тұр. Вечеринка, любовь, ретро дегенде осы любовь деген үстін бассаңыздар, мінекей мен мына жүрек, ұшып тұрған жүректерді пайдаландым. Мына основной видео деп ақтың үстінде көрінбей тұр. Келесі наложенияның үстін басамыз да птичканы қоямыз. Сол кезде немізді удалить етіп тастайын қазір, себебі ешқандай эффект бермей тұр. Удалить етіп тастап, новыйдан қайтадан немесе заменить эффект дегенді басамыз да, эффекті видео деп жаңағы ұнап тұрған жүрегімізді әкеліп қоямыз. Неге қарасаңыздар, уже наложенияның үстінде пайда болып жатыр эффекттер. Дәл осы наерден бір конфетиктардың дегенде шашырап тұрған немесе жүректердің осылай өздеріңізге ұнаған эффекттарды әкеліп қоя бересіздер. Видеоның соңғы бөліміне де мен эффект әкеліп қойдым. Одан кейін тоже анимацияны реттестіріп, ары-бері басынан бастап қарап, қалай оқылатын, және де мына жерде мен әріптері ұнамай тұрғаннан кейін қайтадан өзгертіп, тек қана ақ түсте оқылатындай етіп жасап қойдым. Және де енді аудио, музыка таңдаймыз. Тоже мына жерде музыкада мен жіберген қателік, запись жасаған кезде мен без звука жасағам ғой. И соныменен музыкамды, қандай музыка жасап жатқаным білінбей қалған. Музарт тобының өлеңі, яғни мен звуки видео деген бассаңыздар, осылай ваши звуки деген тұрады, с устройства деген бассаңыздар, сіздерде, яғни Google-дан немесе басқа бір сайттан көшіріп алған мынандай өлеңдеріңіз тұрады. Немесе извлечь из видео деп сразу видеодан да алай берсеңіздер болады. Мен осы Музарттың ғашық оты жана берсін деген өлеңін әкеп қойдым. Керекті емес жерлерін осылай қысқартып алып келіп, тартып, өздеріңізге ыңғайластырып қойып аласыздар. Одан кейін астында сол жаңағы жүріп тұрған музыкамыздың үстін басасыздар да, яғни мына жерде музыка ойнап жатыр ғой, енді баратын жеріне дейін әкеліп қиып аласыздар, яғни сол музыканың үстін басқаннан кейін астында тоже разделить деген болады. Неке разделить деген болады, соның үстін басып, келек емес бөлігін қиып алып тастайсыздар. Одан артында выцветание деген тұр ғой, длительность затемнения, яғни алдында кішкене дауыс бәсең шығып келе жатып қатаяды да, соңында тоже кішкене басылады. Астындағы пауза нұқтада жылжытсаңыздар, дауысы кішкене басылып шығатын болады. Дәл осылай сіздер музыканы қоя бересіздер. Голосовой эффектті тоже өздеріңіз запистарыңыз жасаңыздар болады, озвучка жасаңыздар болады дегендей. Сөйтіп сіздер кәдімгідей электронды билетті осылай жасап аласыздар. Енді мына жерде мен использовать шаблон немесе выбрать из видео деп өздеріңізге, яғни бастапқы видеоны сіздер переслать етіп немесе жібересіздер, сол кезде осы бір картинка бетінде әдемі болып тұрады. Яғни просто аппақ болып видео бармайды. Кей кезде WhatsApp-тан келіп жатады, аппақ болып видео, мынау не деп қарайсыздар да, кейбіреулер ашпай жатады. Сондықтан ешқандай түсініспеушілік болмау үшін жаңағы заставкасын жасап аласыздар, сөйтіп экспорт жасап сіздер сақтайсыздар. Қарасаңыздар, міне жас жұбайлардың фотосымен тойымыздың қадірлі қонағы болыңыздар деген бөлігін мен заставка ретінде алдым. Одан кейін уже сақтап жатырмын. Видеомыз сәтті сақталды. Ұнаса лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.